Павлодарда мемлекет басшысының жолдауы жастар арасында кеңінен талқыланып келеді. Әсіресе, енгізілген жаңашылықтар мен стратегиялық құжаттың міндеттері көпшілік көңілінен шықты. Бүгін халық қалаулары мен белсенді жастар жолдау тармақтарын пысықтады. Мемлекет басшысы әр жолдауында жастардың дамуына басымдық береді. Бұл жолғы кезекті жолдауында да жас буынды қолдауға бағытталған бастамаларға баса назар аударды. Осы ретте халық қалаулары мен облыс белсенділері өңір жастарына бұл бағытта қойылған міндет мақсаттарды айқындап айтты. Біздің жастарымызға өте үлкен қолдау көрсетіліп жатыр. Сол себепті енді біз жастар ретінен біздің енді сондай мақсатымыз біздің әділ Қазақстан құру үшін өз үлесімізді қосу. Ел президентінің жолдауында ел мен қоғамның дамуына Қазақстан халқының өмір сүру сапасын арттыруға негізделген міндеттер айтылды. Кездесуде стратегиялық құжатта айтылған жаңа экономикалық реформаларда сөз етілді. Жиын спикерлері маңызды стратегиялық құжатта айқындалған тапсырмаларды орындауда ел ертеңі жастардың атсалысу маңызды екенін атап өтті. Президент поставил задачи. Президент өз жолдауында нақты міндеттерді қойды. Біз халық ретінде мемлекеттік қызметшілер мен депутаттар ретінде барлық тапсырманы орындауымыз керек. Постараться выполнять все его задачи. Ел өркендеуінің басты негізі жүйелі реформа мен ел бірлігі. Мемлекет басшысының жолдауында көтерілген игі бастамалар жастарға жігер сыйлағаны сөзсіз. Ахмаржан Қалымбек, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат.